Премьер-министр Олжас Бектенов солтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапары аясында су тасқынның салдарын жою және зардап шеккен тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету жұмыстарының алғашқы нәтижелерімен танысты. Жаңа үйлер салу және беру процесі тексеріліп, тұрғындардың және механикаландырылған бригадалардың қатысуымен жөнделген үйлер қаралды. Өңірге жұмыс сапарымен еліміздің премьер-министрі Олжас Бектенов келді. Үкімет басшысы су тасқынның салдарын жою және зардап шеккен тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету жұмыстарының алғашқы нәтижелерімен танысып, Бірлік ықшамауданында жаңа тұрғын үй кілтін алған отбасылармен кездесті. Президент айтты ғой, әлгі ешкімді ешқайда далада қалдырмаймыз деп. Сол енді айтқан сөздерінде тұрды. Мінекей бәрі жақсы, балалар да қуанып отыр. Мына жақта әлгі инфрақұрылым, суы да ішінде, дәретханасы да ішінде, мінекей мебелін де әкеп қойды. Әлгі көңіл күйіміз бүгін енді керемет болып тұр енді. Олжас Бектенов ауқымда су тасқынның салдарын жоюда түсіністік танытып, көмектескен үшін тұрғындарға алғысын білдірді. Құрылыс қарқынымен пайдалануға берілген тұрғын үй сапасы, сондай-ақ табиғи апаттан кейінгі кезеңде адамдарды қолдау мәселесі талқыланды. Благодаря вот президенту, президент дал поручение. Ауқымды жұмыс мемлекет басшысының арқасында жүзеге асырылды. Президентіміз тиісті тапсырма берді. Іскер жандарды көмекке шақырды. Өз кезегінде кәсіпкерлеріміз қолдау танытты. Үйлер сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Егер шағымдарыңыз, ескертулеріңіз болса айтыңыздар. Талқылаймыз, мәселені реттейміз. Шағын ауданда барлығы 700 үй мен 90 орындық балабақша салынып жатыр. Кеше отбасыларға қоныстану үшін 53 баспананың кілті берілді. Маусым айының соңына дейін тағы 47 нысанды тапсыру жоспарланса, 600 үйдің құрылысы биылғы тамыз айының соңына дейін аяқталады. Бірлік ықшамауданы қажетті инженерлік коммуникациялармен қамтамасыз етілген, топырақты жолдар салынып, серуендеуге және демалуға арналған аймақтарды абаттандыру жүргізілуде. Дом будет очень теплый, спроектирован. Салынып жатқан құрастырмалы қалқанды үйлер өте жылы болады. Жобалау жұмыстары кезінде Петропавлдың климаттық ерекшелігі назарға алынды. Жалпы, бұл жерде 400 баспана тұрғызу көзделіп отыр. Қазір дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біздің материалдар теміржол арқылы Астанадан жеткізіледі. Қазіргі таңда 100-ден астам учаскеде іргетас қаланып, конструкциялары құрастырыла бастады. Сонымен қатар, сумен жабдықтау жұмысы жүргізіліп жатыр.